әсем әннің мекені жайық, күмбір күйдің мекені жайық, әні әуелеп мұхит ғарекең махамбет күйін шертеді жайық. Құрманғазыдай күй атасының, динадай шебер күй анасының туған отаны ару жайықты. Басқа мекенге қиялады кім, дәулеткерей мен сейтек мәмен боп, күй салтанаты төмен деген жоқ. Қали оқап шамғон тұяқтар, бәрі өнердегі от. Ақ жайық алып күй тартып жатыр, жалпақ әлемге сый тартып жатыр. Жайықтың сазы ақ қу мен қазы, махамбет күйге жан балқып жатыр. Әуелеп әнім, күмбірлеп күйім, қандырғай қоңыр көңілдің иін. Жайықтың сазын естуге бүгін жиналды міне жақсылар дүйім. Ата бабаның асыл мұрасы жайық пен елге басын бұрады. Дәстүрлі ән мен күйім шалқысын, басқадан бұлар басым тұрады. Патша көңілді көрермен қауым, жайықтың сазы өздерің үшін тұрғызған еліміз өнерден тауын. Ассалаумағалейкүм, киелі жайық жағасына жиылған қадірменді өнерсүйер ағайын. Армысыздар, қала тұрғындары мен қонақтары, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында қала күні мерекесі аясында дәстүрге айналған дүбірлі тойға ласқан аймақтық үшінші жайық сазы дәстүрлі өнер фестиваліне қош келдіңіздер. Атаулы мерекеміз қала күніне орайластырып, Батыс өңірінің дәстүрлі өнер мектебінің жұлдыздарынан қатысуымен, тарихы тұнған жайықтың жағасында дәстүрлі өнер тойымен бастау алып отыр. Ендеше, қала күні мерекесі аясында өткізіліп отырған аймақтық үшінші жайық сазы өнер фестивалін бастауға рұқсат етіңіздер. Thank you.
шармада. Thank you.
қалғаннарының, адыра қалғаннарының теңізде деген
деген суы бар, жағасында жағалай. Қамыс деген уы бар, хан ұлымен қалыстық, қарсыда тұрып шабыстық. Бізге біткен бес еркектің буы бар, адыра қалғандарының жайықта деген суы бар, жағасында ұшар бар, қабағында қар бар. Көнбеген дау көндірген, көнгемеге міндірген, жәңгір деген қаны бар, қырнығында оба бар, шұқырында қоға бар. Адыра қалғандарының жыңғылы мені талы бар, қонса қонағы жегендей жаясы мен жары бар. Айтып айтпай не керек, алақандай нарынды бас пайданың бәрі бар. Қапыда өткен дүние-ай, алақандай нарында ата менен ана бар, ініде менен аға бар. Жалғыз ұлым Махмұт Бекетайғымның ішінде көп, жалғыз бір қалған сол да бар. Неткенер, неткенер, сергелдің менен өткенер, еділді менен дендерден, сағызда менен жемдерден, одан да талып өткенер. Біз ередік, ередік, еннарында жүргенде, қалмаққа шатысқандардау, шетінен сүйреп жібеді, өтемістен туған ғон едік, онымыз атқа мінгенде, жер қайысқан құр едік. Ау, жер қайысқан құр едік, біздің жайды сұрасаң, ерте көшіп кеш қонған, сән дұрданың бір едік. Еділдік үшін егестік, жайық үшін жандастық, қиғаш үшін қырылдық, тептер үшін тебістік. Теңдікті малдау бермедік, теңдіксіз малға көнбедік, хандардың құрғана құрды, бұзуын ойлап кеңестік. Аламанға жел бердік, аса жұртты меңгердік, ерегескен дұшпанды ат көтіне өңгеріп, күндердің күлгі болғанда сол сықылдау қайратты. Ойласаңдар жігіттер, сол қайраттан не көрдік. Ай, қызғыш қыз, қызғыш қыз, қанатың қатты мойының бос. Исатайдан қайрылып, жалғыздықпен болдым дос. Аспандағы қызғыш құс, көл қорғаны сен едің, сен дайырылдың көліңнен, ел қорғаны мен едім, мен дайырылдым елімнен. Сені де көлден қайырған, лашын құстың тепкіні, мені елден айырған, хан жаңғырдың екпіні. Айтпай-айтпай не керек, аспандағы қызғыш құс, құсалықпен өтті ғой махамбеттің көп күні. Сөйлемейінім мен неге, сөйлі деп бұйрық қылған соң заманыма тап келген дулы қалымдарымыз. Аға менен жеңгеге заманы қатар құрбыға, сөз сөйлесе қалдындай сонда келер сәніміз. Ағалар аңсап келмесе де құрбылар қоштап келмесе болама сонда мәніміз. Құрбыларға келгенде өлеңді айтып жыр жылап, әуелден қалған сырымыз аян баспыны сіздерден. Есен тұрса кеудеде шыбындай мынау жанымыз. Басыңа сөгіс келмейді көзіңмен қатар жігіттер. Жақсы болса алған жарың, жаман болса алғаның. Тең құрбыңнан ұялып төгілер беттен арыңыз. Ер адамның басына екі дәурені келмейді. Бұлағай салып қалыңыз мен сөйлеген жақсылар. Сыбағамды алыңыз ағыс маңаға айын. Жүрек аттай шабайын отырған мына халайық. Сөзім әйептен өй қаныңызға Thank you.
керек жігіткеу. Айт дегенде бұлданған, мінезім емес құлданған. Әр жүдеді жүрік баралғаға түсе жынданған. Томағамда елда топ қасал, бәйгемді олмай құрғал мән дүнияның боғынан. Талайлар батыр өткен жоқ, жауды да жеңбей жынданған. Нешеді жүрік өткен жоқ, байғатындай пұлданған. Жақсылардың алдында сөйлеген қызыл тілім бар. Бұжырғы баттайыр қалған, белгілі жақсай адамға. Айтқан сөзім тыңдалған, атадан азған жамандар. Топқа кірмей шегініп, бәйгесінен құр қалған. Жаман адам баласы қонаққа келсең үйіне, қабағын түйіп жирандап, өз-өзінен сорланған. Жақсы адамның баласы дүнияға тарылмай, мыңсан қонақ келсе де жайтасындай қырланған. Тіршіліктей азамат шамаңда келсе бұлғақта, өтпей тұрмас басыңнан, мынау да пани ай, сом жалған аға.
мен қадірменді ардақты, сахнадан саз естілсін салмақты. Ол қыздарың ұлттың рухын оятар, ол өнерге ғұмырларын арнапты. Бабалардың аманатын арқалар, атаң менен бер біздерге бар бақты. Сұлу саздан шашу шашқан халқына қошеметпен қарсы алыңдар. Мына бізді сарматты әпәрекелді.
біз қазақ, мал баққан елміз. Ешкімге соқтықпай жей жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Ешбір дұшпан басынбаған елміз. Басынан сөз асырмаған елміз. Достықты сақтай білген елміз. Дәм тұзымызды ақтай білген елміз. Thank you.
мақтан етем шайға түйсе, кешігілді серді қаты. Таумысың, орма болсаң, теңіз болсын, әркім туған ері бағы тәрі. Белің жібек шелің еткен ұстың жаныма, қайран елім түрім сен аман бол бағыма. Қайран елім туған жерім сен аман бол бағыма. Келген кең жазира байтақ далам, көп жылдар борышты боп келдім саған. Башылы құран тастап оп, біздер қостап, ол істі бастап кеттік елдің саған. Ұрпағың аяу бата деген, төсіңдеден шалғытқан, кен балғытқан туған жер. Бүгін сен ай мақтан етем ай. Жылдардың мұңын батпан, ен далам, есіл далам үнсіз жатқан. Көзіңе дүбірлетіп оу, бүгін келді ай, бүгінгі ұрпағың мен сен де мақтан. Айналайын ата мекен, арманың ұрпағын аяу бата деген, төсіңдеден шалғытқан, кен балғытқан туған жер. Бүгін сен ай мақтан етем. Thank you.
Төріне Орал қаласының әкімі Абат Абайұлы Шыныбеков шақырылады. Құрметті оралдықтар, қадірменді біздің қонақтар. Біріншіде мына бір апта бойы біздің қаламыздың түкпір-түкпірінде кеңінен тойланып жатырған сүйікті Орал қаламыздың туған күні құтты болсын деген келеді. Міне осы мерекелік шаралардың аясында тұрғындарымызға, Оралдың қонақтарына әртүрлі бағытта көптеген шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның бір бөлігі де үлкен маңызы бар. Ол мына жайық сазы фестивалі. Өздеріңіз көріп отырсыздар, дәстүрлі түрге айналып бара жатырған бұл фестивальдің жылма-жылға рөлі, маңызы, қоғамдағы орны, мәдениеттегі алатын өзінің ерекше орынға ие болып жатқанын өздеріңіз куә болып отырсыздар. Сондықтан да бұл фестиваль біздің ұлтымыздың, қазақ халқының ең бір бай мәдениетін бүгінгі ұрпаққа таныту, келер ұрпаққа жеткізу мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Және жайық сазы деп атауының бойына алып, жайықтың жағасында өткізілуі ерекше ілтипатқа зор құрметке ие деп айтқым келеді. Осында отырған барлық өнер сүйер қауымды, осында қатысқан барлық фестивальге қатысқан өнерпаздарымызға, келген мына сармат тобы қонақтарымызға үлкен ұйымдастырушылар атынан үлкен рахметімізді айтамыз. Жайық сазы өнер фестивалі елбасымыздың рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақаласының аясында өзінің бастауын алған болса, бүгінде ол осы өңіріміздің, өлкеміздің, қаламыздың сүйікті фестиваліне айналып бара жатыр. Келесі жылы да бұл шараның ауқымын одан әрі жоғарылату, кеңейту жоспарымызда бар. Оған осында отырған ардагер ағаларымыз да, өнер майталмандары да өзіндік үлесін қосады деген ойдамын. Бүгінгі қатысушыларға баршасына тағы да мерекенің аясында бізге осындай ұлтымыздың рухани құндылықтарын сақтап жеткізуге, дамытуға, ары қарай жалғастыруға мүмкіндік берген үшін сіздерге үлкен зор алғысымды білдіріп, өнердегі жетер жетістіктеріңіз бұдан да жоғары болсын. Баршаңызға мереке құтты болсын деймін. Құрметті көрермендер, 3-ші жайық сазы фестивалі өз мәресіне келіп жетті. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын.
Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.